Selamünaleyküm okuşlar kaldırın kalay. Kilis sabahımızda bastayımız da. Bizim bugünkü sabahımızın takırıbı elektromanyetik dolgunga esepter şıkarı deyip atıladı. Osu esepter şıkarayın ya. Esepte okuluktan şıkaramız. Okuluktan 108-ci betinde de. 108-ci betinde de. Ot, birinci şıkaratın esepimiz 4'tün. 2'sinin 2'si deyik. 4'tün 2'nin 2'si. 4 2 2 Есептің берілгені мынада. Электромагниттік толқын энергиясының тығыздығы электромагниттік толқын энергиясының тығыздығы 4 көбейтілген 10'ның минус 11 дәрежесі 4 көбейтілген 10'ның минус 11 дәрежесі энергия десе ол джоул бөлінген метр куб болады тығыздық десе, я? Джоул бөлінген метр куб. Тығыздық осында екен. Сәуле ағынының тығыздығын табыңдар. Сәуле ағынының тығыздығы дегеніміз жаңа интенсивтілігі немесе, я? Сәуле ағынының тығыздығын табу керек. Ну, бұл оңай есеп, не? Сәуле ағынының тығыздығы мынандай формула бар болады. Не балдар? Сәуле ағынының тығыздығы ол энергия тығыздығын электромагниттік толқынның таралу жылдамдығымен көбейтеміз. 4 көбейтілген 10'ның минус 11 дәрежесі. Жарық жылдамдығы 3 көбейтілген 10'ның 8 дәрежесі. 12 болады. Мына жерде 12 10'ның минус 3 дәрежесі. 12 көбейтілген 10'ның минус 3 дәрежесі. 3 дәрежесі. Өлшем бірлігі немене болады? Ватт бөлінген метр квадрат болады, иә? Ватт бөлінген метр квадрат болады. Ватт бөлінген метр квадрат. Немесе бұл тең болады 12 милливатт бөлінген метр квадрат. Вот бір есебін осылай шығаруға болады екен. Не болдыр? Келесі бір есебіміз ол бізде 4-тің 2-сінің 5-і дейді. 4, 2, 5 деген шығарамыз. 4, 2, 5. 4, 2, 5 деген. Бітеді. Алматы теледидар мұнарасынан 300 метр қашықтықта дейді. 300 метр қашықтықта. Әр деген қашықтық. Ол әрбір 300 метр қашықтықта 300 метр қашықтықта электромагниттік сәуле ағынының тығыздығының қарқындылығының немесе қарқындылығы деген интенсивтігі дос интенсивтілігі да ның ең үлкен мәні 40 милливатт бөлінген метр квадрат 40 милливатт бөлінген метр квадрат дейді. Метр квадрат сенімді қабылдау болатын 120 километр қашықтықтағы сәуленің ағының тығыздығын тап дейді. Ер 2 120 километр болатын жердегі интенсивтілігін тау керек. И 2-ін тау керек. Бұл осылай қарай есеп екен. Біз өткен сабақтарда айтқанбыз, иә балалар, интенсивтілігі ол арақашықтықтың квадратына кері пропорционал, жиіліктің 4-ші дәрежесіне тура пропорционал. Біз сізбен айтқан мынандай тәуелділік тапқанбыз, тура пропорционал, жиіліктің 4-ші дәрежесіне тура пропорционал, арақашықтықтың квадратына кері пропорционал деп айтқанбыз. Енді осы бойынша қатынастырамыз, иә? Сонда бүйтіп жазуға болады. И2-нің И1-ге қатынасы, ол кері шама десе, қалай жазуға болады? Кері шама. Міне жерінде R2 деп жазуға болады, міне жерінде R1 деп жазуға болады. Енді осыдан нені табамыз? И2-ні табамыз да, И2 тең болады. И2 тең болады. И1, R1 бөлеміз R2-ге да. R2-нің квадратына, арақашықтықтарының квадратына кері пропорционал.
Bu bulay karay da. Rağa şıktıkların kvadratına kere proporsiya. Teper cazamız 40 kubeytilgen 10'nın minus 3 derecesi de. 40 kubeytilgen 10'nın minus 3 derecesi. Eğer bir degenimiz neşe getin. No, 120 kilometrede sananda kilometre kaynaldır asırayık. 0,3'tün kilometreden kvadratı olan. Aslında 120'nin kvadratı olan ya. 120'nin kvadratı olan. Buradan tapsak. Çıkadı balılar 0,0025 10'nın minus 3 derecesi. 0,0025 kubitilgen 10'nın minus 3 derecesi. Watt bölünge metr kvadrat da. Nemese bu neşe boladı? 0,25 mikrovat boladı. Ya 0,25 mikrovat bölünge metr kvadrat. 0,25 mikrovat bölünge metr kvadrat. Bu otoslay veladı kem bunun şıkarlığı ya. Kilesi sep balılar ya. Kilesi sepimiz. Bu canağı. Kilesi sepimiz baska kitaptan şıkaramız balılar. Baska kitap. Baska kitaptan. Çıkaramız 3-3'tün 1'e deyken. 3-3'tün 1'e deydi. Üç üçtün biri. Üç üçtün biri degen esepti çıkarayık. Üç, üç, bir degen nömer var. Eseptin berilgende mınanday deyip balılar ya. 3-3'tün 1'inde. Aşık terbelmeli kontrdağı tok küşü deydi. Aşık terbelmeli kontrdağı tok küşü. Tok küşü. Teng boladı. 0,2 kosinus. Kosinus çaksan içinde 5 köbeytilgen 10'nın 5 derecesi. 5 köbeytilgen 10'nın 5 derecesi. Pi. Жақшан жауап та деген. Заңдықпен өзгереді дейді ашық контурдағы. Ауада таратылатын электромагниттік толқынның ұзындығы лямбданы анықтаңдар дейді. Толқын ұзындығы лямбданы анықтау керек, да? Ну қалай анықтаймыз? Ну лямбда толқын ұзындығы тең болады электромагнит толқынның ауадағы таралу жылдамдығы, жалғы жылдамдығы көбейтеміз оны периодқа да. Ал периодты қалай табамыз? Вот мына жерде мына тұрған өрнек, вот мына косинус пен аргумент та екеуінің арасындағы өрнек, ол 2 пи бөлінген тға тең болу керек, иә? Осы тең болады 5 көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі пиға тең. Мына 2 пи қысқарады да. Енді достан тапсаң т тең болады бізде нешеге тең болады? Т тең болады 2-ні 5-ке бөлсең 0,4 0,4 көбейтілген 10-ның минус 5 дәрежесі секунд болады. Енді лямбданы табамыз да. Лямбда тең болады жарық жылдамдығы 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесіне көбейтесің 0,4 10-ның минус 5 дәрежесіне. Неше шығады? 1,2 10'nın 3 derecesi 1300 metr. Nemese 1,3 1,2 kilometr de 1200 metr. Nemese 1,2 1,2 kilometr çıkarırken ya bu? Tak. Kilesi eseptu.
келесі есебіміз 3-тің 4-тің 2-сі. 3, 4, 2. 3-тің 4-тінің 2-сі дейді. 3-тің 4-тінің 2-сінде не дейді екен? Байқайық. Бітер электромагниттік толқын энергиясының тығыздығының шекті мәні 2.2 минус 10 дәрежесі жоул метр куб. Толқының ауадағы электр өрісінің кернеулігінің максимал мәні және интенсивтілігін анықта деген осындай есеп бар екен. Сонда электромагнит толқын энергиясының тығыздығы дейді. Толқын энергиясының тығыздығы кішкентай W әрпімен белгілейміз 2.2 минус 10 дәрежесі. 2.2 минус 10 дәрежесі жоул бөлінген метр кубта. Жоул бөлінген метр куб болады. Е балалар. Енді ауада деп тұрса, ауадағы диэлектрик өтімділігі ол бірге тең, да? Тау керек біз не үшін тау? Электр өрісінің кернеулігін тау керек. Және интенсивтілігін тау керек. Кернеулік тау керек и интенсивтілігін тау керек. Содай ма? Мына электр өрісінің энергиясының тығыздығы, магнит өрісінің энергиясының тығыздығын табатын формулалар бар. Қайтадан жазып берейік. Мысалы, электр өрісінің энергиясының тығыздығы ол үстінде эпсилон, эпсилон 0, е кернеуліктің квадраты бөлінген 2-ге тең болады. Магнит өрісінің энергиясының тығыздығы ол үстінде магнит индукцияның квадраты астында 2 мю мю моль. Бізге как раз мынау керек, да, мынау. Но магнит өрісінікі, мынау электр өрісінікі, да? Вот еске сақтауға болады, балалар. Мысалы, электр өрісінің кернеулік сипаттайды, магнит өрісі магнит индукциясы сипаттайды. Екеуінің квадраттар бөлшек сызығының үстінде болынады. Екеуі 2-ге бөлінеді. Электр өрісінде ол эпсилондар үстінде болады. Ал магнит өрісінде мюдар астында болады. Мю деген мынау магнит өтімділігі, мынау магнит тұрақтысы деп аталады. Мынау диэлектрик өтімділігі, мынау электр тұрақтысы деп аталады. Е балдар, содардың сандық мәндері бар. Біз енді осының бірінші формуланы қолданамыз. Солай емес пе? Осыда сразу есептейміз. Е деген есептейтін болсаң, е тең болады түбір астында, да? Түбір астында 2 W астында эпсилон, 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 эпсилон 0-ға бөлеміз, да? Эпсилон, эпсилон 0-ға бөлеміз. Но орнына қояйық, да? 2 тығыздығы 2.2 10-ның минус 10 дәрежесі астында диэлектрик өтімділігі 1-ге тең. Ал электр тұрақтысы 8.85 көбейтілген 10-ның минус 12 дәрежесі болу керек. Е? 85 10-ның минус 12 дәрежесі. Осыдан түбір табатын болсаң, жоқ шамамен 7 шығады екен. Сонда ол 7 вольт бөлінген метр болады. Немесе оның ньютон бөлінген кулон болады, иә? Вольт бөлінген метр немесе ньютон бөлінген кулон деп жазып тастаймыз. Өлшем бірлігі. Электр өрісінің кернеулігінің өлшем бірлігі осындай міне. Бірлік зарядқа әсер ететін күш деген сөз, иә? Та, келесі есебін көрейік балалар да. Келесі есебіміз 3-тің 4-тің 6-сы дейді. 3-тің 4-тің 6-сы. 3-тің 4-тің 6-сы дегеніз. 3-тің 4-тің 6-сы деген есеп. Үштің 4-тің 6-сында былай дейді, иә? Егер тербеліс жиілігі 15 МГц болса дейді. Тербеліс жиілігі 15 МГц болса
15 megagertz bolsa, elektromagnittik tolkun özünün elektr jene magnit örstör vektorlar terbiyelisinin 30 periodına teng uaqt aralığında kança kaşıktıkka taralat deydi. T degen uaqtın ol 30 periodka teng bolatın uaqtta kança kaşıktıkka taralat deydi. El de akbaya kaşıktıkta da. El sonda nemerge teng boladı? El teng boladı. S köbeytilgen T'a teng boladı. S köbeytilgen T'a teng. T degenimiz ne o? Tolkun uzunduğu emes mi o? Kadılgı kan jıldamdığı jürüp ötken jolun uaqtqa köbeytesin. Nemese onu bulay jazğa S köbeytilgen 30 T dep jazğa boladı, ya? Al T degenim ol bir bölüngen ne o? Nemese mına bulay jazğa boladı. 30 S bölesin new dep, da? Енді орнына қояйық 30. С дегеніміз 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі. Ал new дегеніміз 15. 10-ның 6 дәрежесі, да? Неше шығады? 60 болады ғой деймін ба, балалар? Шығады не 60? А. 600 шығады. 600 метр шығады екен, иә? 600 метр шығады екен. Ол осымен бір есеп бітті, ә, балалар. Келесі есебіміз біздің де ол 3 4 8 де. 3 4 8 де. 3 4 8. 3 4 8 деген есеп былай дейді. Егер тербеліс контур, егер тербелмелі контур индуктивтілігі 2 10-ның минус 3 дәрежесі генри индуктивтілігі 2 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі генри катушкадан және жазық конденсатордан тұрса дейді, ол қандай толқын ұзындығына арналған? Конденсатор пластиналарының ара қашықтығы 1 сантиметр, д 1 сантиметр. Пластиналардың арасын толтырып тұрған диэлектриктің директор өтімділі 11-ге тең. 11-ге тең. Пластиналардың ауданы 800 сантиметр квадрат. 800 сантиметр квадрат. Табу керек, лямбдан табу керек. Қандай толқын ұзындығына арналған бұл контур дейді, да? Сондықтан қалай табамыз бұл? Толқын ұзындығы тең ол немесе С көбейтілген Т, да? Немесе ол С көбейтілген 2 пи түбір астында Л С. Ана С, мына екі С екі түрлі, да? Мынау электромагнит толқын таралу жылдамдығы, жарық жылдамдығы. Мынау конденсатордың сыйымдылығы. Енді мына жерге жазып қояйық. 2 пи С түбір астында Л көбейтесің. Конденсатордың сыйымдылығын қалай табуға болады? Эпсилон, эпсилон 0 S бөлінген D деген. Енді осыған сандық мәндері қоямыз, ия, балдар. 6 28 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі түбір астында L дегеніміз неше? 2 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. Эпсилон дегеніміз 11-ге тең. Эпсилон 0, 8, 85, 10, минус 12 дәрежесі. 12 дәрежесі. 10, минус 12 дәрежесі. 8, 85 көбейтілген 10, минус 12 дәрежесі. Енді міне қалды астында. Өстін бітіріп алайық, ия? Елді жаздық, эпсилон, эпсилон, ол кетті. С дегеніміз неше кетін? S дегеніміз 800 сантиметр квадрат десе метр квадрат қайналдырамыз 10-ның минус 4 дәрежесі. Астында немене бар? Астында бізде D бар, да? D дегеніміз 1 сантиметр. Ол 10-ның минус 2 дәрежесі метр болады, е? Енді осыны есептейтін болсақ, балалар, лямбда тең болады бізде. Шеге тең болады. Лямбда тең болады.
2 bütün 135 onun 3 derecesi. 2 bütün 135 kubitilgen onun 3 derecesi metr. Nemese ol 2 bütün 135 kilometr boladı. Kene bu? Nur cevabı osunda boladı. 2 bütün 135 kilometr bolup tur, ya? Но енді үйге балалар оқулықтың 108-ші бетінен үйге оқулықтың 108-ші бетінен оқулықтың 108-ші бетінен 4-2-нің birinci, üçüncü, törtüncü hesaplarını çıkarıp bir, üç, törtüncü hesaplarını çıkarıp. Вот үй тапсырмасы осындай екен, я балалар бүйтіп. Кіте оқшаулап қояқ, көзге көрініп тұратындай, да? Үйге деген. Вот осындай екен, я балалар. Bizim yeni balılar bugün sabahımız olsun, ben ayakta aldım. Nazarlarına köp rahmet, sağ olun balılar.